өрт сөндірушілерге бюджеттен бөлінетін қаражатты қайта қарау қажет. Бүгін Астанадағы өрт сөндіру бөлімін аралаған мәжіліс депутаттарының пікірі осындай. Қазір жас құтқарушылардың орташа жалақысы 45 мыңнан басталады. Ал айлық көтерілу үшін кем дегенде 5 жыл тәжірибе жинау керек, дейді депутаттар. Сондай-ақ техникалық жарақтандыру мен қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын жақсару тақырыбын депутаттар мәселе қылып көтеретіндіктерін жеткізді. Бір күнде шешілетін жағдай емес, но жыл сайын бұлардың мынау техника, материально-технический жағын дұрыстау керек. Негізі жеткіліксіз, машинелері де жеткіліксіз. Бензин жағынан проблемалары бар. Көбі оларға 80-ші бензинді жоспарлаған бюджетті. А машиналардың көбі қазір 80-ші бензин деген қазір шығарылмай атыр.